Сонымен кешегі тақырыпты жалғастырайық. Сонымен сантиметр не үшін керек үйде отырған әйел затына? Айтайық сіздер сантиметрде әйел зат күніге айтайық бізде 5 бармақ қамыр илейміз, дұрыс па? Оқтау тақтай бар және оқтау бар және тақтай бар. Оқтаудың ұзындығы шамамен 70-80 сантиметр. Соны тақтайдың бетіне жаңа қамыр илеген кезде мынандай шеңбер шығады. Шеңбер. Соны кейін кеседі. Сол кезде біз физикада соны қалай байланысты түсіндіреміз біз. Мына біздің оқтауымыздың тақтай ұзындығына, осының ұзындығына қамырды шетіне де жеткізіп, әйел заттар қамыр илейді. Мынандай дөңгелек соның бір жартысын алайықшы біз. Жартысы ғана жете қояды бізге. Мынау жартысы дегеніміз сонда жаңағы физикада бізде жол орналасу деген нәрсе бар. Жол дегеніміз ол мынау траекторияның ұзындығы. Мысалы айтайық, құмырсқа қамырды мына шетінен доғасын айналдырып мына жерге дейін барды деп есептейік. Сол біздің құмырсқамыздың жүрген жолы, траекториясы, ол біздің жолымыз болып саналады. Соның ұзындығы. Ал мынау 80 сантиметр жаңағыдай оқтаудың тақтайдың ұзындығы, ол біздің жаңағыдай орын ауыстыруымыз. Бастапқы құмырсқаның орнына жереді, кейін мына жерге барды. Сонда жаңағыдай орын ауыстыру болды. Демек, осы бізде физикада 7-ші класста өтіледі. Осыны білген әйел заты ертең баласына үйретеді. Оны білген үлкен кісі, кез келген кісі, папасы, мамасы, апайы, болмаса жаңағыдай тәтесі қызықтырмайды. Білген кісі оқушыға көмек береді, ол түсіндіреді. Мұғалім қиналған кезде, 30 балаға түсіндіре алмай жатқан кезде, оны түсінбей қалған, жөнді естімей қалған бала үйіне барады да кешесі көмектеседі. Сол мақсатта біз осыны қолданып отырмыз. Әшейін қарапайым сантиметр. Мынау шеңбер доғасының ұзындығы жарты шеңбер. Бір шеңбер бір рет айналатын болса егер, 2 пиер болады да, егер жартысы болса пиер болады. Пи деген 3,14. R дегеніміз радиус. Радиус деп отырмыз, мына диаметрдің жартысы, 80 сантиметрдің жартысы 40 сантиметр аламыз сонда. Ал орын ауыстыру бастапқы орны мынау, соңғы орны мынау. 80 сантиметр біздің жаңағыдай. Оны метрге айналдырып 0,8 метр. Сондықтан бұл жерде сантиметрдің, қарапайым сантиметрдің керегінің пайдасының өзі, ол бізде физиканы мүмкіндігінше жеңілдетіп, қарапайым халық білсе. Қарапайым халық білгеннен кейін біздің балдарымыздың мұғалімге көмек болады. Екіншіден жаңағыдай үйде әке-шешесі біледі, әпшесі біледі, атасы біледі, қарапайым жұмысшы біледі, кез келген барлығы білген кезде, ол тек қана ол бір мысал ғана қарастырып отырмын мен қазір. Үйдегі апайдың жаңағы әйел затының жаңағыдай қамыр илегенін ғана қарастырып отырмын. Ондан ары қарай кете береміз қазір. Келесі жолы сантиметр квадратты есептейміз, тағы сол сияқты кете береміз. Сондықтан арнадан ажырамаңыздар, комментарий жазыңдар. Егер қолдан келер көмек болса айтыңыздар, көмектесеміз. Осыны жалғастыра беремін ары қарай.